Внимание, внимание, слушайте все, запомните этот день, запомните этот час. Сегодня особый праздник, настал час расставания, в далекий жизненный путь навсегда уходят наши выпускники. Қоштасарды ал маңдайынан сипап көтеріп көктемін, сәт сапар деп қол бұлғаймыз бәріміз, тілейміз біз армандарға жеткенін. Қорытынды аттестаттаудан, емтихандарыңыздан сәтті, ұлттық бірыңғай тестті табысты тапсыруларыңызға тілектеспіз. Жаңа өмірлеріңізге ақ жол, сәт сапар тілейміз. Осымен түлек 2022, жаңа Қазақстан ертеңі, 2021-2022 оқу жылының салтанатты соңғы қоңырау жиынын жабық деп жариялаймыз. Торжественная линейка, посвященная окончанию учебного года, объявляется закрытой.